президенттің бастамасымен құрылған қоғамдық кеңес әр өңірде ауқымды жұмыс атқарып келеді. Түйткілді мәселелерді тікелей басшылықпен талқылап шешілуіне ықпал етеді. Шымкентте кезекті тұрақты комиссияның отырысы өтпей қалды. Оған себеп баяндамашының жиынға ескертусіз келмеуі. Оқушылар арасындағы суицид, ерте жүктілік жастардың есірткі қолдануы және осы сияқты өзге де білім саласындағы мәселелер қоғамдық кеңесте талқылануы керек еді. Алайда жиын басталмай жатып аяқталып қалды. Білім басқармасының басшысы еш ескертпестен жиынға келмей, кеңес мүшелерінің ашуын тудырды. Жаңа білім басқармасын тағайындады ғой. Содан бері жұмысына көңіліміз толып отқан жоқ. Қоғамдық кеңесте екі рет шақырылып есеп берді. Біреуінде өз келмеді, орынбасарын жіберді. Өздеріңіз естіп атысыздар, жазып атысыздар, айтып атысыздар. Қоғамда ең қажетті қазір Қазақстанның тағдырын шешетін болашағымыз жастар. Бізге жастарға білім беру деңгейі қазір өте төмендеп кетті. Биылғы жазғы демалысқа шыққанның өзінде балдарды лагерге жіберуді жөн ұйымдастырамады. Не деген масқара, еш уақытта ондай нәрсе болмаған. Үшінші мегаполистің бас ұстазы қоғамдық кеңес отырысына бірінші рет емес, осымен үшінші рет келмей отыр. Бұған дейін 9-шы сынып оқушылардың боди массажбен айналысуы, асырауда болған жетім балалардың қорлығы сияқты түйткілді мәселелерді талқылау үшін 9-шы маусымда және 17-ші шілдеде тұрақты комиссия отырысы өткен. Оғанда шақыртылған Нұргүл Шамшиева келмей кеңес жиынына қатыспаған. Қоғамдық кеңес туралы заң бойынша президенттің жарлығымен құрылған нәрсе. Егер басқарма басшылары, егер қоғамдық кеңестерді менсінбейтін болса, онда ол президенттің жарлығын құлақ қалмет деген деп есептеймін қалым. Мен тура осы олай қабылдаймын. Сондықтан қазір осы заң шыққан соң біз аппарат басшысына мүмкін болса әкімнің өзіне кіріп жағдайды айтуға шешім қабылдап отырмыз. Қоғамдық кеңестің комиссия төрағасы басқарма басшысына қайта-қайта телефонда соғып көрді. Алайда тұтқаны көтермет, ешқандай жауап болмағасын жиын өтпеді. Келмейді ғой, болды ғой, соқтың келмейді. Кеңес мүшелерінің алаңдауына негіз бар, қалада суицид жасарып барады. Биылғы 6 айдың өзінде мектеп пен колледжде білім алушылар арасында 22 өз-өзіне қол жұмсау әрекеті тіркелген. Оның ішінде 7-і суицид. Сонымен бірге қаңтар-мамыр аралығында 3 ерте жүктілік фактісі анықталып отыр. Күнту Арынбек, Нұркен Жалбиев, Мадижа Парханов, жаңалықтар.